Армысыздар, эфирде кәсіп күлті хабары сіздермен бірге мен, Бибінұр Амырханқызы. Дәл қазір біз Көкшетаудағы астықты сақтаумен және өңдеумен айналысатын ең ірі кәсіпорындардың бірі саналатын Агримир астық серіктестігінде тұрмыз. 2003 жылы құрылған кәсіпорын өндіріс көлемін ұлғайтып, экспорттық әлеуетін арттырып келеді. Дәл мұнда қазір бірнеше цехтер жұмыс істейді, олардың барлығы заманауи қондырғылармен жабдықталған. Агримир астық кәсіпорны жоғары сапалы макарон өндірісі үшін қажет, семалин жармасын өндіретін Қазақстандағы үшінші ірі компаниялардың қатарынан. Мемлекеттік қолдаудың арқасында итальяндық макаронға арналған семалин өнінің өндірісін кеңейтуге де мүмкіндік алды. Нәтижесінде комбинат толықтай итальяндық қондырғылармен жабдықталды. Экономика простых вещей. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасының шеңберінде 2 жылда Ақмолалық 34 кәсіпорын 10 миллиард теңге көлемінде қолдауға ие болды. Бұл бағдарламаның тағы бір құралы – бұл несеге кепілдік беру. Бұл бағытта 10 кәсіпорынға көмек көрсетілді. Даму қоры бизнестің жол картасы бағдарламасы арқылы кәсіпорынның банктен алған несиесінің пайыздық мөлшерлемесін субсидиялаған. Яғни кәсіпорын жылдық көлемі 14% пен 900 миллион теңге алған болса, оның 7% мемлекет өтеуде. Также государственным фондом была дана... Даму қоры сонда яқы 180 миллион теңге сомасында несие бойынша кепілдеме ұсынып отыр. Бұл кәсіпорынымыз үшін керемет қолдау. Еңбек мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде 8 айда 256 миллион теңге көлемінде ақмолалық 22 кәсіпорын несие алған. Ал әрбір екінші кәсіпкер қордың кепілдемесіне ие болды. В данный момент идет реализация проекта, значит, по доведению... Бүгінде біздің кәсіпорын базасында 18 шақырымдық темір жолымыз бен 2 локомотивіміз бар. Биыл контейнерлік алан жобасын іске қосуды жоспарлап отырмыз. Бұл кез келген өнімді қабылдауға мүмкіндік береді, яғни біздегі өнімдердің сапасын, яғни тазалығын 99,9%-ға жеткізе аламыз. Кәсіпорын семалин өндірісінде Ақмола, Қостанай, солтүстік Қазақстан облыстарында өсірілген қатты бидайдың жоғары сұрыптарын қолданады. Өндірілген өнімді Ресей арқылы спагеттидің отанына, сонымен қатар басқа да шетелге экспорттайды. Кәсіпорын логистика мәселесінде оңтайлы шешкен. В этом году мы вводим в эксплуатацию еще один проект. Это контейнерная площадка, которая даст возможность новых поставок любой продукции. Логистикалық мақсат үшін компанияға астық таситын 600 көлік пен 45 сестерна сатып алынды. Алдағы уақытта жабық вагондар сатып алу мәселесі шешілуде. Жалпы біздің компания Қазақстанда темір жол тасымалын өздері оңтайлы шешкен алғашқы кәсіпорын. Біз оны мақтан тұтамыз, себебі күзде астық үшін күрес басталғанда осы тасымал мәселесі жөнінде біраз абдырап қалатынбыз. Енді шетелдік компаниялармен жасасқан келіссөз міндеттемелерімізді дер кезінде орындау мүмкіндігіне ие болып отырмыз. Украиналық вагон құны шамамен 85 мың долларды құрайды. Шын мәнінде тауарды жеткізу мәселесін өз бетімізше шешуге тырысамыз. Егер санитарлық нормаларға сәйкес келсе, кез келген аймақтан астық қабылдауға әзірміз. Биыл пандемияға қарамастан кәсіпорын өз қызметін тоқтатқан жоқ. Қазіргі уақытта жаңа өнімді қабылдаудамыз. Сапа көрсеткіштері барлық стандарттарға сәйкес келеді. Глютен, ақуыз және табиғи салмақ бойынша мәселе туындаған жоқ. Егін шаруашылығының көлемі жөнінен Қазақстан ТМД елдерінің ішінде Ресей мен Украинадан кейін үшінші орында, бірақ астықтың сапасы жағынан бірінші орындалады. Қазақстанның солтүстік облыстарының бәрінде дерлік күшті және қатты бидай өсіріледі. Онсыз сапалы нан пісіру мүмкін емес және оны шет мемлекеттерге алтынға балап сатуға болады. Көкшетаулық компания аграрлы өңірдің осы артықшылықтарын тиімді пайдаланып отыр. В 2010 году у нас был реализован первый проект. Это 17 жыл ішінде көп қаражат инвестицияланды. Тек қатты сұрыпты бидайды қайта өңдеу бойынша соңғы жобаға 7 миллион евро инвестиция құйылды. Ұн тарту өндірісі, диірмен комбинаты салынып, заманауи жабдықтар қойылды. Барлық жерлерде жаңғырту жұмыстары жүргізілді. Сол кезде біз нанды қабылдап, оны дұрыс күйде бере алатынымызға ешқандай сенімділік болған жоқ. Бүгінгі таңда біз шикізатты, бұл бидай болсын, майлы дақылдар болсын, кез келгенін қабылдай аламыз. Оны сақтап, тауар өндірушілер мен трейдерлерге бере аламыз. 2003 жылы құрылған кәсіпорын алғашқы жылдары тек астықты кептіру, тазалау, сақтау, жұмсақ және қатты бидайды қайта өңдеумен айналысатын.
астық көбінесе Ақмола және солтүстік Қазақстан облыстарынан тасымалданады. Ал бүгінде кәсіпорын астықтың бірнеше түрін өңдеу бойынша цехтер ашып, оны заманауи қондырғылармен жабдықтады. Мәселен, 2010 жылы майлы дақылдарды қайта өңдеу, 2012 жылы соя экструдатын өндіру, 2018 жылы сималин өндіру зауыттары іске қосылды. Бүгінде кәсіпорынның сыйымдылығы 107 мың тонна болатын элеваторы, 60 мың тонна жер үсті қоймалары бар. Астық қабылдау пунктінің жалпы сыйымдылығы 185 мың тонна. Кәсіпорында оны өндіруге арналған тәулігіне өнімділігі 300 тонна болатын диірмен комбинаты да бар. Принцип работы изменился, конечно, это зависит от того, что сейчас новое оборудование. Мен мұнда 25 жылдан артық жұмыс істейм. Уақыт аралығында барлығы үлкен өзгерістерге ұшырады. Барлық қондырғылар жаңартылып автоматтандырылды. Түрік технологиясы бойынша жабдықталған диірменімізден шыққан өнімнің де сапасы бірнеше есеге артты. Қазір адам күшін пайдалану азайды. Десе де әр қабатта жауапты мамандар жұмыс істеп, жұмыс барысын көз бақылауына алады. Біз айына 5000 тонна бидай өңдейміз. Сәйкесінше тәулігіне 280-300 тонна өнім шығарамыз. Кәсіпорында майлы дақылдарды қайта өңдеу бойынша 3 зауыт жұмыс істеп тұр. Тәулік бойынша 10 тонна май шығарамыз. Сояның сосын қалған 80 тонна не шығарамыз да? Соевый жұмық дейді, тауық, қарамалдарға. Ол өте жемісті пайдалы нәрсе. Мынау маңайдағы фермерлер жаңа да үлкен құстайтын фабрикалар осы жерден кеп алады. Көбінесін шетелге жібереміз. Сондықтан біздің заводтар өте қарамыстың Европадан келіп қарап отыратын нәрселер бар. Евро стандарт дейді, бізде GMP+, GMP3+ деген сондай стандарттар бар. Негізі сол стандарттарға лайықты болып заводтар осылай істеп тұрады. Жылынан бізде жыл бойы тоқтамаймыз. Мынау күз келгенде осы күз келгенде ремонт деген жұмыс нәрселеріне тоқтаймыз. Ең көп болса бір ай, бір жарым ай, содан кейін жұмыс әрман қарай басқарылады. Сіз как раз осы ремонт жасап жатқан кезде келіп тұрсыздар. Сондықтан сосын бізде рапстың тағы екінші тығызшы жерде заводымыз бар. Ол жақта сүт тәулігіне 25 тонна май шығарады да, 70 тоннадай жұмық шығарады. Ол да қарамалға өте жемісті, маңайымыздағы. Он және майлы дақылдар негізінен экспортқа шығарылады. Өнімді жеткізу географиясы да жыл санап кеңейіп келеді. Өнімдері Англия, Швеция, Украина, Қытай, Норвегияға жеткізіледі. География поставок, значит, поставляем украинские компании. Өз өнімімізбен солтүстік аймақты да қамтимыз. Құс және мал шаруашылығында жемшөп қоспаларын қолданатын кәсіпорындар серіктестеріміз. Өнімнің 90% экспортқа шығарылады және 10% ішкі нарықты қамтиды. Сималина оны премиум макарон өндірісі үшін шикізат түрінде экспортталады. Кәсіпорын алдағы уақытта жасымық қабығын аршу бойынша тың жобаны қолға алмақша. Қазіргі уақытта жабдықтарды жеткізу мәселесі қарастырылып жатқан көрінеді. Ол Түркия немесе Украинадан әкелінеді деп күтіледі. Қабыршақтанған және жеуге дайын жасымықтың сағаттық өнімділігі 6 тонна. Бұл өнім ішкі және сыртқы нарыққа бағытталмақ. Кәсіпорын басшысы сондай-ақ макарон желісін іске қосуды жоспарлауда. Қазіргі уақытта тың идеяны іске асыру мақсатында жобалық сметалық құжаттама бойынша іс-шаралар пысықталуда. Приемка идет на сегодняшний день. Біздің кәсіпорын 7 миллион өндірісін мықтап қолға алған елдегі ірі үш кәсіпорынның бірі. Негізінен бүгінге дейін біз қатты бидайдың жоғары сұрыпын өндеп, 7 миллион жармасын экспортқа ғана шығаратын едік. Енді алдағы уақытта макарон желісін қолға алу мақсатында цех құрылысын бастауды жоспарлаудамыз. Ұзын паста, қысқа макарон желісін іске қосуды ойластырудамыз. Ол үшін қажет қондырғыларды сатып алуды да қазірден бастап ойластырып қойғанбыз. Мемлекет басшысының шикізатты емес дайын өнімдердің өндірісін іске қосу керек деген тапсырмасына сай серіктестік басшысы алдағы уақытта макарон өндірісін қолға алмақ. Зауыт 2021 жылдың ақпанында салынады деп көзделеді, ал келесі жылдың жазында өндіріс іске қосылмақшы. Осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде амандықпен жүздесейік.